Pandemiya tukurtup, bağanın şarıqtauı kısıp, sırtkı kaup-kater alaŋdatıp oturgan kazırgıdey kürdeli sätte Resey Prezidenti Vladimir Putin'nin Ukrayna jaylı köldey makala jazganı kızık boldı. Kalay uaqt tapkan desenizşi, Putin'nin orıslar men Ukrayındardın tarihi birligi tural degen makalası Kremlin'in saytında orıs jäne Ukrayın tilderinde jariyalandı. Makalanın ön boyunan orıstın jer suun kezinde bolşevikter talan taraj etti. Post-kengestik elder teritoriyalarımızdı koltuklarına kısa ketti degen sarındağı kasan oylardın tağda boy kötürgen baykaymız. Armısızlar ağayın, bul anıgın aytsak bağdırlaması. Resey köşbaşısı Ukrayna degen el bolmağan, ol orıstın şegarada kalan jurtu degenge sayatın sözlerde alğa tartkan. Biz bir halkpız depti Putin Ukraynalar men orıstardı mengze. Ukraynanın biligine batısqa karap uluydu dep kına taqqan. Vladimir Putin sıyğa tartılgan teritoriyalar turalı tahırptı kayta kötergeni eşkinge unap oturgan jok. Auru kayta kozgan adamdı eske sala. Post-kengestik elderdin, sonun içinde Ukraynanın Resey'den alıstı. Batıстанып бара жатқанына Путиннің іші күйетіні осы мақаладан байқалады. Оның сөз саптауы агрессия мен айыптауға толы. Путин Украина деген мемлекет мүлде болмаған. Қазіргі атауының өзі бұрмаланған дейді. Оның ойынша Украина деген Акраина дегенді білдіреді. Украинец деген шекара күзетшісі деген сөз дейді Ресей президенті. Мұнысымен ол бүкіл бір ұлттық күзетші қарауыл деп отыр. Путин осы мақалада Ресей сыйға тартқан территория туралы ескі әуенді қайта қозғаған. КСРО-дан бөлінген елдер Ресейге тиесілі территорияны иемденіп кетті деген сөзді айтыпты. Оның сөзінше мұндай бассыздыққа большевиктер кінәлі. Шегараны сызар кезде кеңшілік жасап, қаншама аумақты сыйға тарта салды. Ресейге тиесілі Ұлан-ғайыр территорияның туталақайын шығарды. Ресейді тонап тынды дейді Ресей басшысы. Путин КСРО құрылған 1922-1924 жылдарды қазбалаған. Сол тұста КСРО конституциясына одақтас республикалар одақ құрамынан қалаған уақытында емін еркін шығалат деген шарт енген. Кеңес үкіметі күйреген кезде әлгі шарт алдымыздан шықты. Жаппай тәуелсіздік парады басталды деп бір түйіндеген Путин, егер сол кезде билікте болғанымда бұған жол бермес едім дегенге келтірген. Міне, мәселе қайда жатыр? Путин КСРО тұсында одақтас республикалар арасында қатаң шегара болмаған дейді. Бұл сөздің астарында қиын мәселе жатыр. Егемен елдерге шегараларың заңды емес деп ашық айта алмай, орағытып отырған сияқты әсерде қаласыз. 1992 жылы КСРО құрамынан бөлінген елдер 1922 жылы КСРО құрамына қандай территориямен енді, сонымен шығуға тиісті еді. Олар иемденіп кеткен аумақ талқылауды, келіссөз жүргізуді талап етеді. Құжаттағы талап шарт сақталмады. Путин көршілеріне немен келдіңдер, сонымен кетіңдер деген сөзді осымен екінші рет айтып отыр. Таяуда да бір сөзінде Қазақстанды меңзеп айтқаны бар. КСРО-дан бөлініп шыққан елдердің бүгінгі шекарасы легитимді емес дегенді айтқысы келеді ау. Путин Украинаның кеңес үкіметінің өнімі екенін айтқан. Ресейдің арқасында аяққа тұрып, ал КСРО құрамынан шығар кезде Ресейдің жер суын ала кеткен дегенді нығырлап айтыпты. Ресей президенті Украинаның өз ішінде ресейшіл, путиншіл азаматтардың көп екеніне күмәнданбайды. Олар Ресеймен арадағы байланыстың қайта жанданғанын қалайды деп ойлайды. Путин еш ымыраға келмей отырған халық емес, Украина билігі деп есептейді. Украина элитасы Ресейді құбыжық етіп көрсеткеннен ләззат алады. Тарихты төңкеріп тастап, Украина КСРО құрамында болған дәуірді оккупация ретінде суреттейді. Ресейге де, Украинаға да ортақ ашаршылық жылдарына Украин халқына жасалған қастандық деп тарихи баға беріп үлгерді. Путин өзінің мақаласында Украинадағы орыс тіліне, Донецк пен Луганскке, Қырымға қатысты талай нәрсе жазған. Мақаласын бауырлас халықпыз деп аяқтады. Жалпы осы мақаладан кейін Ресейдің Украинаға қысымы күшейе түсетін сияқты. Путиннің мақаласына Украина президенті пәлендей пысқырып жатқан жоқ. Қайта мазақ ете сөйлегені байқалады. Менімен кездесуге уақыт таппайтын адам осыншама терең мақала жазуға қалайша уақыт тапқан дейді Зеленский. Бауырлас халықпыз дегеніне Зеленский адам ата мен Хауа ананың балаларының хикаясын еске алды. Қабыл Абылды өлтіргенін айтады. Фашизммен күрес жайында.
жайлы, екінші дүниежүзілік соғыстағы украиндықтардың жан қиярлығы мен қырылуы жайлы айтқанымызда бізді ұмытып кетеді. Ал басқа жағдайда бауырлас халық екенбіз. Бұлай ету ағайынгершілікке жатпайды. Мақаласындағы кейбір тұстары жөнінде көзбе-көз сөйлесуге болар еді. Оған келесі мақаласында пайдалану үшін бірталай материал берер едім. Владимир Зеленский әзірге Кремльге ресми жауап жолдаған жоқ. Мақаланы әр қырынан талқыға салған саясаткерлер баршылық. Біреу мақтаса, енді біреу даттап жатыр. Мысалы, Украинаның мәдениет және ақпараттық саясат министрі Александр Ткаченко мақалада ешқандай жаңалықтың жоғын айтады. Путин орыстар мен украиндардың қайдағы жоқ бірлігі жайлы өте ауқымды, патетикалық мақала жазды. Онысымен тұрмай, өзінше баға берген тарих украиндарға түсінікті болу үшін украиншаға да өтіпті. Оның баға беруінің ешқандай жаңалығы жоқ. Тарихты қайта жазуды орыс патшалары Московияға Русь атауын қосарлағанда бастап жіберген. Қалай болғанда да, Путиннің мақаласы ешкімге абырой әкелмейін деп тұр. Мақалаға қарсы пікір Украинада ғана емес, Ресейдің өзінде де етек ала бастады. Ал кеңес үкіметінің шекпенінен шыққан өзге елдерге, соның ішінде Қазақстанға да Ресей президентінің мұндай тұрғыдағы мақаласы керек емес, тіпті қауіпті. Арнайы сіздер үшін анығын айтсақ бағдарламаса.